мына ақылыңызда ма бойлы қырым татар мели межесі нен иттифақдашылық ә, сатрудничество ферманы бойлы ұқас шықмасы керек әді, ләкен ода олмады, ол ажағына ұмыт әтетсіңіз ма бойлы бір ферманның имзал ажағына президент Зеленскийнің ішанчыңыз бар ма? Әбет, ә, бақыңыз, ә, бұл Украинам қанун бойынша ә milliy mejlis qrim tatar ресми mejlisi bu rasmiy organ chunki ikki ming o'n to'rtinchi senada Бұл martda bu bir постанovka yuqori shorasi ukraina пастановы, shorasi postanova Бұл etdi bu postanova ichinda qrim tatar milliy mejlisi bu rasmiy organ bu chunki qanuniy boqanda bu agar bu tamir xalqinin qain bo'lsada bu bu maселе тез тез чече chunki qonun bo'yicha bu ресмий арасында насыл bu коммуникация болмак керектир чү Әбет біріншіден проблем бұл қанун проблем. И яқын заманларда біздерге бір компания, адвокацион компания атмак керек, ә, чүнкі сиясет меселі ә, дейінші. Түне өн ә, Порошенко президент еді, бүгін Зеленский, ярынан ола бұл еді аман. Біз ә, тамыр, Украина тамыр халқы оламыз. Бізде темсилі органларымыз бар. Біріншіден бұл мили-межлист. Он му Украина, канун и То есть должно быть в правовом поле и должны законодательно быть урегулированы взаимоотношения, потому что мы много раз много можем говорить об указе президента, мы можем говорить о совете представителей и так далее, но когда законодательно будут прописаны все эти моменты, то, соответственно, и президент Украины, и любое другое государственное ведомство, оно должно будет, соответственно, коммуницировать и взаимодействовать с представительным органом.